Достар, бүгін сіздерге ақ шай туралы айтқым келіп тұр. Біз, міне, жаңадан шыққан өнімді сразу алып ішіп жатырмыз. Осындай коробка болады, ішінде 28 монодоза, бағасы 8000 теңге, сіздерге бір айға жетеді. Осылай 150 миллиграмм су аламыз, сосын осылай ампулада тұрады олар, тура Биодрон сияқты, бірақ түсі басқаша. Осыны ашып, ампуланы суға еземіз. Суға езген кезде түсі бір яблочный сок сияқты болып тұрады примерно. Сосын осылай жақсылап аралассын деп капучинатормен осылай араластырып аламыз, жақсылап капучинаторды қосып. Бұл ақ шай неге көмектеседі? Денедегі сұйықтықты шығарады, ісінуді кетіреді, метаболизмді жақсартады, салмақтың кетуіне жақсы көмектеседі, шаршаңқылықты басады, энергия береді. Ал құрамындағы гарциния тәбетті басады, тәттіге құмарлықты басады, зат алмасу процесін жақсартады.